Футбол ойынның жанкүйерлері үшін жағымды жаңалық. Қадыр Мырзали атындағы мәдениет және өнер орталығында Орал футзал командасының таныстырылымы өткізілді. Шара барысында Ақжайық футбол клубының әнұраны да таныстырылып, үздік ойыншылар мен бапкерлері марапатталды. Ақжайық футбол командасы 1968 жылдың 21 сәуірінде тұңғыш рет ойын алаңына шыққан болатын. 50 жылға жуық уақыттан бері Оралец, Нарын, Батыс атауларымен ел біріншіліктерінде өзіндік ойын өрнектерімен танылып келеді. 2015 жылы бірінші лига чемпионы атанса, 1998, 2002, 2009 жылдары күміс, ал 2019 жылы қола жүлдегер атанды. Шара барысында биылғы футбол маусымы қорытындыланып, үздіктері түрлі аталымдармен марапатталды. Онлайн дауыспен жылдың үздік ойыншысы аталымы Руслан Қайрыпқа берілді. Маусымның жаңа есімі аталымын Рыспек Қоңырып иеленді. Футзал орталығының бапкері Арыстан Құлтаев үздік бапкер атанды. Мен жергілікті футзалда бапкер ретінде 3 жылдан бері қызмет етіп келемін. Алға қойған мақсатым миллиондардың ойын саналатын футболда өңірімізде одан әрі дамуына үлес қосу. Сол үшін барлық жастық күш-жігерім мен біліктілігімді жұмсаймын деп сенім білдіремін. Бүгінгі марапат мен үшін жаңа серпін беретін сөзсіз. Ал Ақжайыққа тек қана жеңіс тілеймін. Спорт ардагерлері Матиас Хамитов, Николай Антонов, Виктор Каблоптарға құрмет көрсетіліп, алғыс хат және естелік сыйлықтармен марапатталды. Ал жаңадан құрылған Орал футзал командасының мүшелері облыс бойынша іріктелген. 100 жас ойыншы таңдап алынып, 15-і командаға қабылдан. Іс-шара барысында оларға формалары табыс етілді. Орал командасы. Орал командасы, айтып кеткендей, бәрі Ақжайықтың түлектерінен құралып отыр. Футзал командасы, енді өңірімізде енді футболдың дамуы жылма жыл өсіп, артып келе жатыр. Енді ары қарай да өзіміздің жас футболшылардың деңгейін өсіру, жас футболшылардың санын арттырып, осы жас футболшыларға бар көңілімізді соған бұрамыз. Енді жоспарымызда енді бас командамыздың Премьер Лигаға шығуға қазір жұмыстар жүріп жатыр. Соған бұйырса шығамыз деген ойдамыз. Ақжайық клубының жаңа әнұраны таныстырылып, жергілікті әншілердің орындауында тұсауы кесілді. Әнұранның сөзін Қуаныш Қисметов пен Абдул Рахым жазған. Сазы белгілі композитор Ербол Ақпасовтікі. Лұқпан Елеу, Талғат Мұратбаев, Алтынбек Қабделов, Ақжайық арнасы.